Selametsizler mi balalar? Kaldarın kalay. Kelesi sabahımızda bastayık. Bizim kelesi sabahımız balalar oluyor. Elektromanyetik dirbesi ben aynımalı tokka esipter şıkarı degen. O dostunday ne? Aynımalı tokka esipter şıkarı degen. Biz balalar osunda biraz esipter şıkarayık. Şıkarganda ben bula isteyim balalar. O esipterde de dakansa şıkarmayım. Belgen jazam kalay şıkaratın gen aytıp oturam ikkene. Үлгөрсөк бир аз эсептерди байкалбыз керек. Я, биринчи жагдай булай дейт, биринчи эсеп. Мындай файлдан вот битеттер билмедик, контур сыйымдыгы 400 пикофарад конденсатор мен дейт. Сыйымдыгы 400 пикофарад конденсатор мен индуктивдиги 10 миллигенри катушкадан турат дейт. Индуктивдиги 10 милли Генри катушкадан турады. Эгер кернеу тербелисинин амплитудасы UM кернеу тербелисинин амплитудасы 500 вольт болса, дейт 500 вольт болса, ток күчүнүн амплитудасын тап деген. Ток күчүнүн амплитудасын табуу керек. Бул эсепти калай чыгарабыз дегенде, бул балдар энергиянын сакталуу заңына, я? Конденсатор максимум энергия болганда катушкада 0, катушка максимум болганда конденсаторда 0 болот. Значит, булай экөөнүн энергиясын теңестин L и M'нин квадраты бөлүнгөн 2 тең болады S U M квадрат бөлүнгөн 2. Вот осы теңдеуден E табасың деген сөз. Так, келесе эсебибиз балдар, экинчи эсеп. Экинчи эсеп булай айтат. Тербелмелүү контурдун конденсаторунун сыйымдылыгы С тең болады 0,08 микрофарад 0,08 микрофарад микрофарадка дейди. Сыйымдылыгы 0,08 микрофарадка сыйымдыгы 0,08 микрофарадка артканда тербелиш жийлиги 3 эсе кемийди. Тербелиш жийлиги 3 эсе кемийди. То есть ню 2 тең болады ню 1 бөлүнгөн 3 болот деген. 3 эсе кемийди деген сөз, я? Конденсатордун баштапкы сыйымдылыгын тап дейт. Конденсатордун баштапкы сыйымдылыгын тап, индуктивдиги анын өзгөрмөйт дейт. Бастапқа сыйымдылығын тап конденсатордың С1-ді табу керек. Так. Сондықтан бұны қалай шығарамыз, балдар? Бұны шығарғанда былай шығарамыз. Я Томсон формуласын қолданамыз. Томсон формуласы дегеніміз былай ғой, Т тең болады. Немесе 1 бөлінген ню тең болады 2 пи тұбырасында L С деген да. Осыны қолданасың сонда. Әрбір жағдай үшін жазамыз. Бірінші не істейміз? Ню 1-ді жа. 1 бөлінген ню 1-ді жазсақ, ню 1. Ол бізде 2 пи түбірасында L көбейтілген С 1 болады. Да? Екіншісінде 1 бөлінген ню 2. 1 бөлінген ню 2. Ню 2-нің орнына даже бүйтіп жазуға болады. Ну, оны бака жазбай-ақ тұра-тұрайық. Да? 2 пи түбірасында L С 2-нің орнына не жазамыз? С 2-нің орнына жазамыз. Біз С 1 қосылған анаған артты дейді ғой. С 1 қосылған дельта С. Вот осы екі жүйеден шығарасың да. То есть даже үші ұқпай-ақ мұл жерге біреуіне ню 2-нің орнына қоясың, бір бөлінген ню 1-ді қоясың. Осыдан шығарасың жаңағы С 1-ді табасың да. Үшінчіміз балдар, е үшінші. Тербелмелі контурдағы конденсатордың зарядының амплитудалық мәнінің жартысына тең болатын уақытты тап. Заряд косинус санымен өзгереді дейді. Заряд косинус санымен өзгереді. Үшінші есеп. Бізді айтады. Тербелмелі контурдағы конденсатордың заряды амплитудалық мәнінің жартысына тең болады дейді. То есть Q тең болады 2'den 1 QM деген сөз. Амплитудалық мәнінің жартысына тең дейді.
Al kosinus zaŋ men özgürət deydi. Kosinus zaŋ men özgürət desə biz qalay yazamız? Q teng buladı. QM köbeytilgen kosinus bizge neme dedik? Men jarsa teng bolatın vaqt tap tın tap dep tur qoy. Tın tap dep tur ya. Omega t. Вот булай карай. Энди осын кайтабыз балдар. Мынанын ордуна булай коясың мине. Q'дун ордуна коясың жана 1 бөлүнгөн 2 QM тең болоду QM косинус омега т деп. Осыдан мынадар кетет. 2'ден 1 косинус нешеге тең болоду? Жаңага косинус 60 градус 2'ден 1'ге тең болот. Сосын мына жерге 60 градус пи бөлүнгөн 3 болот. Сонда омега т дегенimiz омега т тең болоду пи бөлүнгөн 3'ке деп. Осыдан тын табасың да? Тын табасың дегенimiz. Бул бизде 3-чү эсеп да? 4-чүсү. Битеде зарядтын тербелиш теңдеби берилген 4-чү. Зарядтын тербелиш теңдеби берилген Q тең болоду. 10'un minus 3 derecesi 10'un minus 3 derecesi kosinus kosinus 2 pi t 2 pi t kosulgan pi bölüngen 3 degen. Bu dosttan bizge aytadı tok kuşunun jağı uaktka tevildiğin körsetetin teŋdeu jazu kerek tok kuş. Biz bilemiz balalar ya tok kuş degenimiz zaryattan tuunup tabat. Tok kuşu degenimiz tok kuşu ol zaryattan tuunup tabasın. Bir süre aytkandan adam neni tabamız deyiz. İ teŋ ta kosinus degenimiz ol minus sinus bolat aldına minus tok bayak. Onun minus 3 derecesi aldında tura beret. Kürdel funksiya bolgandan mınandan tuunup tabamız ya. Bunun tuundusu 2 pi. 2 pi bolat köbeytilgen 2 pi bolat. Sosun keyin sinus немене болот? 2 пи т кошулган пи бөлүнгөн 3 болот. Бот теңдеп осылай болот дейсиз, я? Одан ары карай. Бизде келесиси келесі 5-шісі ғой, да? 5-ші. 5-шіде деді, айнымалы тоқ тізбегінде индуктивтілігі 16 миллигенри 16 миллигенри. Катушка және сыйымдылығы 2.5 микрофарад конденсатор бар дейді. 2.5 микрофарад конденсатор бар дейді. Резонанс туғызатын тоқтың циклдік жиілігін тап дейді. Резонанс туғызатын тоқтың циклдік жиілігін тап дейді. Циклдік жиілік деген омеганы табу керек. Резонанс. Резонанс туғызатын. Так, бұл есепті қалай шығарамыз дегенде, былай шығарамыз, ия балалар. Резонанс дегеніміз болады егер олардың реактивтік кедергілері тең болса, XL мен 2 с 2 тең болған резонанс. XL дегенің ол омега L, XS дегеніміз 1 бөлінген омега С болады, да? Осыдан енінен табамыз. Былай қарай көбейсең омега квадрат L С тең 1 болады, да? Осыдан енді омеганы табатын болсаң, омега резонанс табатын болсаң, ол 1 бөлесінің түбірасында немене болады? L С болады. Вот орнына қоясың, шығасыз. Да? Так, бұл 5-шісі, 6-шысы. 6-шы есеп. Алтыншы есепті айтады бізде, е балалар. Тербелмелі контур конденсаторына сыйымдылығы 3 есе артық тағы бір конденсаторды параллель жалғыз қалса,
контурдун резонанстык жийлиги калай өзгөрөт дейт. Контурдун жийлиги калай өзгөрөт деген тап деген сөз го. Так, биринчи жагдайда булай истеген мен. Биринчи жагдайда мына L мына жагында S да бүгөздеги new 1 тең болады 2. Так. Нежинде L го. Бул жагдайда T1 деп кой. T1 тең болады 1 бөлүнгөн new 1 тең болады 2 π туурасында L S болот. Экинчи жагдайда эмне истеди? Экинчи жагдайда анаган жаңагы 3 эс артык тагы бир конденсаторду параллель жалгаган. 3 эс артык тагы бир конденсаторду параллель жалгаган. То есть катушка сок алдында калган. Бул жерде конденсатор бар. С дегенде оган тагы да бир конденсаторду кошкан. Ол жаңагы 3 сыга тең. Мынау С, мынау 3 сыга тең. Мынау L остан табамыз жаңа T2-ні. T2 немесе 1 бөлінген ню 2 тең болады 2 π түбірасында L S. Егер конденсатордар параллель жалғанатын болса, олардың сый общий сыйымдылығы қосындысына тең болады адам. То есть ол 4 С болады, да? 4 С болады. Вот осылай қарай сосын екеуін қатынастырасыңдар біріне бірін, да? Екеуін бір-біріне қатынастырасыңдар. Жетінші есеп. Жетінші есеп дейді. Трансформатор кернеуді 220-дан 660 вольтқа дейін арттырады. Оның бірінші реттік орамасы 840 орамнан тұрады. Трансформация коэффициенті қандай? Екінші реттік орамда қанша орам бар? Қай орамдағы өткізгіштің көлбелең қимасы артық дейді. Артық болады дейді. Трансформатор кернеуді U1 220 вольт. U1 220 вольт. U2 660. 660 вольт. Оның бірінші реттік орамасы 840. N1 840. Коэффициент тау керек қаны. Екінші реттік ораманың саны тау керек ен екіні. Не қайсы жуан болады соны тау керек дейміз. Так, қалай табамыз? Ну, жаңағы. Не арқылы табамыз бірінші де? U1-дің U2-ге қатынасы. U1-дің U2-ге қатынасы. Ол N1-дің N2-ге қатынасына тең болады. Осыдан N2-ні табасың. На енді U1-дің U2-ге қатынасы ол K болады, да? K тең болады U1-дің бөлеміз U2-ге қатынасына тең болады. Енді қайсының жаңағы несі көп дейді? Қайсының ретті қай орамдағы өткізгіштің көлденең қимасы артық болады дейді? Қай өткізгіште көлденең қимасы артық болады дейді? Егер сымның көлденең қимасы S көбейе беретін болса, S көбейсе оның кедергі дегеніміз R, актив кедергісі R көбейтілген L бөлінген S қой. Көрдің бе? Осыдан егер S көбейе беретін болса, асты көбейсе кедергі азаяды R. R кедергі азаяды. R кедергі азая беретін болса, бізде Ом заңы бойынша I тең болады U бөлінген R қой. R азая беретін болса, тоқ күші көбейеді. Ну, бізге тоқ күшінің көбейгені пайдалы ғой, да? Екіншісінде жоғарылатқыш болғандықтан, бұл мұнда бізде енді осы жерді салыстырамыз. Екеуінің қуаты тең болатын болса, U1 мен U2, U2 көп болатын болса, U2 аз болады. U2 аз болады, немесе U1 көп болады. U1 көп болады деген. Значит, и бір көп болатын болса, олай болатын болса, бізде қайтеді онда. Бірінші орамада көп бола ма, екінші орамада көп бола ма деген сұрақ туады.
Tokuş kay yerde köp, sol yerde oram, sol juandau bolgan durus. Kay yerde köp. Bizde kaysını birinci. Birinci oramada köp boladık ama birinci oramada ülken bolu kerek. Birinci de, ya? Osulay eken. Men balalar osu esepterdi kıskaşa kıskaşa tüsündürdüm. Her bir esepterdi, kanday kanday esepter kalay karay çıkarlatın. Ну кешикпей биз жаңага 90-дык жинтик бакылау жазабыз. Сонда да керек болот. Сонда сиздерге жаңага көмөк болсун деп осындай эсептер чыгардым. Назарларыңызга көп рахмет. Сау, саламатта болуңуздар.